Мақалада президент назар аударған мәселелердің бірі Қазақстанның ғажайып жауһарлары. Елімен жерін сүйу үшін жас ұрпақ байта Қазақстанның байда сұлу табиғатын білуге тиіс дегенді айтты. Елімен жерге деген махаббат тәлім тәрбиеден басталады. Ата-анасымен бірге ауласына ағаш екпеген үлкендердің жан-жануарға мейірімін көрмеген, кішкентайынан табиғатта аялауға дағдыланбаған бала өскенде туған жеріне жанашмайды. Яғни президенттің айтуынша мәселе экологияда емес, отаншылдықта, заңда емес, санада. Елімен жерін сүйу үшін жас ұрпақ байта Қазақстанның ғажайып жауһарларын білуге тиіс. Батыста Бажыра мен Шерғала, Күнгейде Ақсу мен Жабағылы мен Сайрам, Өгем, Жетісуда Хан Тәңірі мен Шарын, Көлсай мен Қайыңда, Қапаларасан, Алтын Кемел мен Бұрхан Бұлақ, шығыста Мұстау мен Шыңғыстау, Марқакөл мен Рахман Қайнар, арқада Бурабай мен Баянауыл, Ұлытау мен Қарқаралы, теріскейде Имантау мен Айыртау және басқа да көрікті жерлеріміз жетіп артылады. Жер жәннатын алыстан іздеудің қажеті жоқ. Бәрі өзімізде бар. Жастарға осындай керемет табиғатымызды танытып, оны қадірлеуге баулуымыз керек, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Бұл жерде мәселе заңдылықта емес, немесе заң бұзушылықта емес, мәселе қоғамдық санада болып табылады. Біздің Қазақстан табиғатқа толы мекен. Осы мекенді біз сақтау керекпіз. Біздің байлығымыз ұшан теңіз. Оның ішінде Ақтөбе облысын айта кететін болсақ, Барқын құмы, Ырғыз-Торғай резерваты, Қарғалыдағы біздің шағын сарқырамамыз, Темір ауданында жер байлығымыз, осының бәрін сақтау біздің қолымызда. Бұл мақаланың өзектілігі жастарға үлкен ой салады. Осы ойды біз жүзеге асыруымыз керекпіз. Оны жүзеге асыру біз бен сіздің қолымызда.